бастап саясатқа кіріп кеттік қой. Негізі Назарбаев мырзан өзі жаңағы әлем деңгейде саясаткер деп санайды өзін. Қасындағы адамдар да санайды. Мүмкін шын жүректен санай ма, өтірік санай ма білмеймін, бірақ соған келтіреді да. Сирияда болып жатқан жағдайда келіп мында деген екі жақты қостырып, үш жақты ма татуластыруға тырысты. Мен журналист болып жүрген соң барып түсіргенмін кезінде. Қазіргі уақытта Путин мен мына Украинада президент Зеленскийді татуластырып осында шақырып атыр. Татуластырам дейді. Бірақ қарап тұрсаң, ол татуласу үшін адамның өзінде мейірімділік болу керек қой, кешірімділік болу керек. Бірақ сол өкінішке орай біздің елбасы да жоқ ау деймін. Саяси қуғында жатқан адамдар көп. Соларды неге кешірмейді? Әбләзов неге кешірмейді? Әбләзовті кешірсе, Әбләзов те оны кешіретін еді. Неге ол бірін-бірін кешіре алмай екі ортада қалыпты салдырып қойды? Сөйтіп жүріп өзінше мейірімділік болғысы келіп, көрінгісі келеді да. Бұл жерде енді былай болып тұр да. Сен бұл жалпы қазіргі біздің қазақ халқының даналық жүйесі ғой. Не осы неге деген сұрақтар соны қатесіз сөйлеу саналықтан ол данышпандыққа тән нәрсе да. Сен сөзің өзінде қате болып отыр. Осы жерде сен неге деген сұрақтарды қойып отырсың да, Құдайдың сынын ұмытып кетіп отырсың да. Бұның бәрінің түп қазығы неден пайда болып келді? Халықтың арсыздығынан пайда болып отыр. Халықтың осындай арсыздығынан кешегі оның бәрі сол Назарбаев сияқты билік би басшыларының басын бәрін өсірген ол халықтың арасынан шықты. Халықтан шықты. Біз арсыз. Біз қазір енді сол қазір ана парақор, жемқор, аңдың бар, осының бәрін тәрбиелеп отқан халық мінекей. Өзіміздің айтқан соның біреуіміз, туысқымыз біреуіміз. Айтқаны өзіміз арсызбыз да? Енді осыдан енді дейді мына даналықпенен біз жұртқа қарап мынау пәлен жерде осындай болыпты мынан деп сонан шығамыз. Бұдан ешқашан да біз шыға алмаймыз бұл жерде. Бірақ тағы бір сөзінде біз саясатқа кіріп кеттік деген сөздің өзі осы мынау тұрған нағыз мына ібілістің жобасында. Себебі Құран әлемдерге рахмет. Құран әлемнің саясаты. Құрансыз не болады? Егер де сенің саясатың бәрі сен жанды құрып адамдыққа, адамдықты қалыптастыру жер бетінде таза адамдарды өмір сүруіне қалыптастыру, ол не саясат болды онда? Сонда ол саясат деген ол бөлу керек, сен адамдық деген бөлу керек деген осының бәрі болса да өзің ол бөліп тастады осын біз соған рухани жағында айтыңдар, саясатқа кіріскен деп осыған біздің көнгеніміздің өзі адамдық. Осының өзі көнген, оларға айтып отыру керек, сенің саясатыңда адам жоқ па, ол хайуандық деу керек. Мінекей сондықтан Абай атамыз айтқан ғой, соны айтпын, ғылымсыз адам хайуан деген. Мінекей егер де сенің саясатыңда ғылым жоқ болатын болса, онда ол хайуандық. Ал енді ғылым деген ол адамдықты өсірмейтін болса, адамның жер бетіндегі осының өзін тегін жанын бір қалыпты өзінің қызмет қылмайтын болса, ол ғылым емес. Ол ғылым емес, ол ібілістің жобасына айналады да. Сондықтан қазіргі Назарбаев неге өйтті, Назарбаев неге өйтті деген сөздер көбейіп жатыр. Бұл жердегі қазіргі кілт, барлық кілттің бәрі ол мына ауыз бірлікте тұр. Халықта қазір ауырлы бірлік жоқ. Халық осы ауырлық біз қалай да осы бізген керемет ана Мұхтар Әбілайұлы дүниемен жалғаймыз, дүниеменен осыны қорғаймыз, мен біз адам боламыз деп біз бұны онан сайын тереңдей береміз. Ол тереңде қалай болады? Біз ешқашан да Құдайдың саясатын өзгерте алмаймыз. Құдайдың бізге түсірген саясаты бар, оны Құранда айтқан сендердің әрбіреуіңе жол жоба түсіремін деген. Сондықтан әрбір қазақ өзін өзі түземей біз қоғам түзе алмаймыз. Бұл жерде мынау Назарбаевтың несі жасап жатқан бұл биліктің екіжүзділігі. Ол өзінде жоқ нәзетті, мен бар Құдай қоспаға, егер де сол мына Беларусия бұлақтарын татуластыруды Құдай қоспайтын болса, Назарбаев оны қоса алмайды оның бәрі. Сирияның қазір Құдай атақ қой, ол тек атақ жинау болып шығады. Сондықтан бұл жерде біз неге біз солардың бәрін әлемдің бәрін тыныштыққа келтіретін халықпыз. Сол үшін істеу ол не ең баса, ол қосымша біз қуат алуымыз керек. Біз қосымша қуат алмайтын болсақ, біз өзі адамдығымыз да, біз жанымызда өнбейді. Қазір Абылай хан атаның басы ашылды ма, қосымша қуат. Қабанбай батырдың басы ашылды ма, қосымша қуат. Келіп жатыр ма, халық тыныштана бастады қазір. Енді шамал уақыттар деген көшеге шығып жүретін адам болмайды. Себебі неге? Әрбір көшеге шыққан адамға Құдай сынағын жібереді да. Оның отбасында қай қасірет болады. Ол көшеге шығып сұрамақ түгі өз басыменен ол дүниеге емес, өзінің анау отбасындағы ол қайғысыменен сонымен
әуреп кетеді. Міне осындай жағдайдан кейін сонан кейінгі қазір біз оны емес қазір. Бізде ана Түркістаннан бастап барлық жерді былғап атқан оны Назарбаев емес. Оны Тоқаев емес былғап атқан, соны былғап атқан өзіміз ағайындарымыз. Ана көтін ашып әйелдер қалай болса болады, еркектер жалаң бас тақырып, кеше Райымбек атаның басында көрдің ғой, басында отырған. Бәрі жалаң басын білдіріп атқан кімдер? Осыны арсыз, осы алған мына еркек қауымдар мінекей. Еркек қауымдар алаңсыз мына әйел жинамақты өзің кім екенін кетті неге? Ол сондай әулен билердің басын біз қорғап, сол қуаттың ашылуына мұқтымаса, біз әлде де бұдан тереңдетеміз. Бұрық бұйыл қыстағы үлкен сынақтар түсіп тұр қазақ халқын. Біз қазір мына ел билікті ауыстырып, мұны қалай аламыз? Біз өз басымыз ойлаймыз. Біз сынақтар түсіп тұр. Ауа райымен де сынақ болады, өлім жетіммен сынақ, әр тұрған сынақтар түсіп тұр. Сол бірақ сынақтардың бетін алдын алу керек. Үлкен қана қасірет аурулар келіп жатыр. Қазір Құдайдан ертең кім аман қалам деп өзін ойлайды да. Кім дүниемен? Қазір мына отырған ел биліктер ертең осы дүниесін қайда жұмсағандай зар болады. Өйткені сол отырған наркоман балдардың бәрі ол адам емес, хайуандан кетті ол. Сол отырған байлардың балдардың бәрі ұрпақ жоғалтты деген сөз. Ұрпақ жоғалтты. Міне осыған енді оларда бірақ ақыл жоқ қазір. Соны ойлау керек. Олар осы дүниенің қызын, ертең бұл дүние қызықпаймай қалады. Ақылды береді Құдай. Ақылды беру үшін сол біз ақылға ой қосамыз. Ол деген жаза ғой олар. Иә, ой қосақтан ашуымыз керек. Қазіргі жағдайда біз әрбір адам өзінің өлі риза болмай, тірі баймайды дейді. Бұл жерде біз қазір қазақ елінде ошақтарының бәрін ашатын болсақ, бізде қуат пайда болады. Қытайдың өзі қазір сол тағзым қылатын болады қазаққа. Қандай жерде сол арқылы біз қазақтарымызды там үйлендіған, ана тұрған қазақтарымыз біз құтқарамыз. Өйткені олар қазір олардың өзінің шаруасы жоқ оларға. Ондай жол жағана жүр ғой жаңағы. Біз Америкаға жазамыз, солар кім жоқ, олар көмекті салмайды. Біз теңгенің құнын арттыруымыз керек. Ол теңгенің құнын, ол ішкі іштегі, оны сырттан біз саяхатты дейміз, біз ішкі өзіміздегі қозғалысты арттыруымыз керек қазір. Міне ішкі мына біздің зират сапарлар көбею керек. Әрбір адамды зираттату керек мінекей. Біз әрбір сол қуаттануымыз керек. Өз тегіміз ойлануымыз керек. Зираттау алдында оларды дайындау керек. Сонымен бірге біз қазір көшедегі мінекей қазір мына отырған мәңгүт ел басшыларына, парламенттерге қазір халық соны өзі рухани түрде қарсы керек. Бір рухани революция керек. Біз жаулық ата дәстүрімізден жүруге бізге мүмкіндік беру керек та. Біз ата дәстүрін қазақ екенімізді біз қолған киіміміз бенен біздің әдет құрымымыздың көмектесіп көрсетуіміз керек. Біз қазір ғана отырған әйелдер бар сол. Түсініп отыр, қылап отыр, бірақ бай мәңгі көшеде ғана мектепке барады, басқа жерге көшеде орамал тартқызбайды. Біз осына жұртты емес, мына Назарбаев мына жерді татуластырамыз деп халықты өзара мына біз өзіміз өйлермен татуласуымыз керек та міне. Соны ойлауымыз керек. Қазір енді 3-4 ай қалды мінекей. Бұдан кейін жоғалады. Назарбаев жоғалса, бәрі ол жыны сонымен қоса кетеді, өзінің тұқымын қоса құртады. Міне, қансын оны ұзақ жасасын деп сұрайық. Ана отырған қорытынды сөз, қазіргі жағдайда мынау ақ пен қараның шайқасы болып жатыр. Әруақтар шырылдап көмек сұрап жатыр. Әр отырған осындағы керемет болып жүргендердің бәрі оның қай қасірет төбесінде төніп тұр мінекей. Ол қай қасіретті оларға, байларға, мына оларға қай қасіретті мына Алла тағала тоқтатырған, өйткені кімге қай елді мен жойғым келсе олардың дәулет мастарына бар есікті ашып қоямын деген оларға не істесе де Алла тағала мүмкіндік беріп қойған. Мейлі сен не істесең деді. Бұл жағдайда оған қиындық көріп жатқан қарапайым халық. Қарапайым халық қарапайым ғана өзінің ата дәстүрін ұстап соған бір келіп тазара бастаса, аруақтар көтеріле бастаса, ана отырған жамандықтар, сенде тұрған жамандықтардың бәрі ол жойылып кетпейді, соны аудара білу керек. Мен қатым қыран шығарып едім, оны неге кетпейдім, соған амал қылу керек. Амал қылып сен сауабыңды арттыратын болсаң, сондегі жамандықтарды сонан барып ана Масимовтың басына жібереді. Соны барып ана отырған ел басын, соны барып ана отырған парламенттердің басын, соларға үйет, солардың басына қай қасірет, біз солай аударуымыз керек. Бұл да тылсымның заңы мінекей. Олар өздерінің осы халықты аздырғандарын, өздерінің ұрпақтарын, өздерінің отбасынан көріп, өлімді көріп, қай қасіретті көріп, сонда ғана тәубе келеді. Сөйтіп егер де біз мына отырған рухани бұл қара қуат күш қой, сол рухани күшті әлсіретпей, біз ел билікті ауыстырып, біз керемет боламыз деген болмайды. Бізді қалай да осыған қазақ халқында мына ел басқаруға лайықты, иманды, жедет бар азаматтар. Солардың енді көзін ашуға өзіне мүмкіндік беру керек та. Сөйтіп біз соларды дайындап алмай, біз қазір ел билікті ауыстырамыз деген ол ақымақ. Сонда ғана біз ішіктемі жоғалтпаймыз, қуат жоғалтпаймыз, сол қуатты жаман қуаттар өзіміз қортамыз. Құдай қаласа, мына терроризм деген,
осының бәрі қолдан шығарған. Бұны тек қана ақша табу үшін, пайда табу үшін кәдімгі мына дәрі шығарған сияқты, осындай қолдан шығарып отырған ел биліктің дінестері мен мына мәсхаптың қолдан жасап жатқан нәрсе. Бұның бәрі енді 3-4 жылда бұның бәрі ертегі әшейін күлкіге айналады. Терроризм қазақта ол болуы мүмкін емес, болмайды. Әрбір әруағына жалғанған, әрбір өліктеріне өздерінің аруақтарынан хабар алғандар ол ешқашан да басқа нәрсеге, арсыздыққа немесе жамандыққа бармайды. Жамандықты Алла Тағала соны айтқан, сендер өздеріңді қауымдарын түземей, Алла сендерді түзеуші емес деген. Қорыта айтқанда, әрқайсымыз өз қауымызды түзейік, істеген ісімізді міндет қылмайық. Кім не істесе де Құдайдан қайтады деген болу керек та. Не нәрсені қандай амал қылсаң да оны түбі Құдай қайтарады. Оны қалай қайтарады? Ол Құдайдың шаруасы. Оны Құдайдың өз шаруасын өзіне тапсырайық. Біз Құдайдың берген сол несібесін, Құдайдың берген сол нәрсесін өз орнына жұмсап, бірінші байлық, денсаулық. Қазір халықты қалай да сауықтыру керек. Халықты қалай да қазір онкологияны осындай керемет қылып отырмыз деп айтқан ана жалған деректер сауықтату керек. Денсаулық деп отырған жоқ қой. Денсаулық ол ақылдың саулығы. Сондықтан қазір біз әлемге көрсететін, қазір кез келген ауруды өзіне өзіңге мүмкіндік беретін әлемге көрсететін қазақта денсаулық байлығы бар. Ол қазір біз әлеумет қауымдықтары. Міне бізде бар денсаулық. Біз соны кез келген онкологиялық ауруды ешқандай пышақсыз да, отасыз да, демек қазақ халқында мүлде онкологиялық ауру болмайтын, онкологиялық аурухана тіптен бос қалатындай дәрежеге біз жете аламыз ең бірінші қадамда. Сондықтан мына бірінші әуелі осы денсаулық, бұл мына ақыл байлығымыз. Біздің ақыл байлығымыз, біз әйелдеріміз, қыздарымыз, біз ділімізден пайда болады. Діл ақыл да қатаңдық пайда болса, ақыл азса ол ділдің азғаны. Мінекей, ал енді ақыл болмай, иман ешқашан да болмайды. Сондықтан әйелдердің ойшылдығы ұятында тұр. Ұятсыз әйелде ой жоқ. Ұятсыз әйелдің бәрі мына Дариға сияқты білімді, керемет, бірақ ұят жоқ қой. Ұят жоқ па, онда ой жоқ. Ой жоқ әйелде, онда иман да жоқ. Мінекей, соны түсін. Сондықтан иманды олай ағайын. Әуелі біз әйелдеріміз де сол иманға шақырайық. Жақсы ағайын, иманды болайық, иманның басы ол кешірімділік, сондықтан кешірімді болайық бір-бірімізге.